Шымкент жазы ыстық болатын аймақтардың бірі. Сондықтан да өңірлік климаттық жағдай бойынша суға шомылу маусымы ерте басталады. 3-ші мегаполис тұрғындары мен қонақтары биыл қайда барып шомылуына болады? Рұқсат етілмеген, тыйым салынбаған 13 орындар қайсы? Жазатайым оқиғалардың алдын алу үшін қандай жұмыс атқарылды? Толығырақ келесі сюжетте. 2022 жылы Шымкенттегі су айдындарында 3 адам қаза тапты. Өкінішке қарай оның екеуі бала. Жалпы судағы жазатайым оқиғалардың алдын алу және болдырмау мақсатында биыл профилактика жұмыстары сәуір айында басталып кеткен. Бүгінде қала аумағында 3 орында шомылуға рұқсат бар. Қала аумағында бізде 5 ресми орын бекітілген. Ол жаппай суда демалу, туризм және спорт үшін арналған орындар. Оның ішінде үшеуінде рұқсат етілген. Ол орындар бізде қазіргі таңда Соғыс су қоймасында халатиник демалыс орны, Бадам су қоймасында Рахат Бадам және Қошқарата өзенінің бастауы болып табылады. Осы шомылу маусымы өздеріңізге мәлім. Маусым айынан тамыз айының аралығында жалғасады. Бүгінде шомылуға рұқсат етілген аймақтарда тазалау жұмыстары жүріп жатыр, ал 13 нүктеде шомылуға болмайды деген белгі қойылған. Балаларымыздың жасөспірімдеріміздің білім басқармасына қарасты мектеп оқушылардың жазғы демалысқа шығуына байланысты сәуір айынан бастап мектеп арасында біз ата-аналар чаттарында сыныптық сағаттарда судағы қауіпсіздік ережелерін сақтау бойынша түсіндірме жұмыстарын жүргізіп әр мектептің қазіргі таңда 151 мектепте судағы қауіпсіздік ережелерін сақтау бойынша стендтер мен ақпараттық тақтайшалар орнаттық. Яғни бұл мектепке кіреберіс кезде фойеде осы судағы қауіпсіздік ережелерін сақтау бойынша ақпараттық стендтер орнатылды. Басқарма басшысы брифингіде сәуір айынан бастап судағы қауіпсіздікті сақтау бойынша 36 рейдтік іс-шара өткенін, бұл бағыттағы жұмыстар күнделікті демалыс және мейрам күндері күшейтілген режимде жүргізілетінін айтты. Жалпы су пайдалану қағидаларын бұзған жағдайда әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске сәйкес 412-ші, 364-ші, 440-ші баптар бойынша жауапкершілікке тартылады. Айта кетейік, 2023 жылғы шомылу маусымы басталмай жатып, республика бойынша 17 адам суға кеткен, оның ішінде 3-і бала. Шымкентте мұндай жағдай тіркелген жоқ. Күнту Арынбек, Әли Мәлік, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.